14 жаска толган балаларга арналган. Тәуелсіздік бұл баға жетпес байлық. Тәуелсіз елде өмір сүру бұл нағыз бақыт. Биыл Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл толды. 30 жыл тарих үшін аз болғанымен біздің мемлекетіміз осы жылдарда қалыптасып, жан-жақты даму жолына нық қадам басты. 30 жылда қандай жетістіктерге жеттік? Қандай қадамдарды жасай алмадық? Алдағы уақытта қалай дамуымыз керек? Бүгін міне осы сұрақтарды талқылайтын боламыз. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде Ақиқат алаңы. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Баймырза Қожамберлиев, философия ғылымдарының докторы, профессор, Бақытжан Ахметбек, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің аға оқытушысы, ғылым магистрі, Уәлихан Ибраев, рухани жаңғыру орталығының жетекшісі, тарих ғылымдарының кандидаты, Әлібек Жаппасбаев, ғылым магистрі. Құрметті қонақтар, барлығымызға белгілі, әлемде тәуелсіздікті армандап жүрген қаншама халықтар бар. Бабаларымыздың батырлығының арқасында, қайсарлығының арқасында елімізді, жерімізді біз қорғап, қазір таңда тәуелсіз ел болып дамып келе жатырмыз. Биыл міне 30 жыл толып отыр. Осы 30 жылда біздің қол жеткізген қандай жетістіктеріміз бар? Әрине, кемшіліксіз болмайды. Қандай да кемшіліктер кетті? Осы бағытта ой айтсақ. Қазақстан өз тәуелсіздік алғалы 30 жыл ішінде көптеген жетістіктерге жетті. Ең бастысы біз әлемдік қауымдастықта өз орнымызды таптық, егеменді ел болдық. Және де Қазақстанның жеткен жетістіктері, осы 30 жыл ішінде жеткен жетістіктері. Енді жаңа өзіңіз айтып өткендей, бұл бір жағынан бұл аз уақыт. Ал енді қазіргі заман тұрғысынан қарайтын болатын болсақ, бұл өзі бұл уақыттың өзі де көп нәрсені шешеді ғой. Осы әлемде 30 жыл, 40 жыл тәуелсіздік алып, әлемдік деңгейде дамып кеткен елдер де бар. Мысалы, осы биыл Сауд Арабиясы өзінің 50 жылдық тәуелсіздігін тойлағалы отыр. 71-ші жылы көптеген эмираттар бастары қосылып, Біріккен Араб Эмиратын деген құрған екен. Осы Біріккен Араб Эмиратының тарихына қарайтын болатын болсақ, осы Біріккен Араб Эмираты тәуелсіздігінен кейін 25-30 жылдан кейін қатты дамып, әлемдік кеңістікке шыққан екен. Біз де ойлаймыз, осы біздің Қазақстан елі де қазіргі жетіп отырған жетістіктерін арман қарай дамытып, осы келесі 10 жылдықта әлемдік деңгейдегі дамыған елдердің неке қатарына қосылады дейміз. Оған біз неке сенімдіміз. Себебі ең бірінші Қазақстанның үлкен жетістігі қазіргі заман талабына сай нарықтық экономикалық құрылым құра білдік. Тіпті әлемдік деңгейде экономикалық дамудың Қазақстандық моделі деген қалыптасты. Қазақстандық моделі. Яғни Қазақстан осы кешегі үлкен Ресей, үлкен СССР империясынан бөлініп шыққан 15 елдің ішінде алдыңғы қатарлы елдердің біріне айналдық. Және Орта Азиядағы лидер елге айналдық. Мінекей, бұл да біздің үлкен бір мінекей жетістігіміз деп ойлаймын. Және де біз осы үлкен тағы бір жетістігіміз біздің саяси аренада да алатын орнымыз, саяси аренада. Біріккен ұлттар ұйымына мүше болдық. Және де мына ОБСЕ деген ұйым бар, Европалық қауіпсіздік ұйымы бар. Осы ОБСЕ-ға да мүше болдық, және мүше болып қана қойған жоқпыз. Біз ОБСЕ-нің саммитінде өткізе білдік. Әрине, айта берсек, біздің жетістіктеріміз өте көп. Себебі мына бірақ қазір енді заман өзі дамып бара жатыр. Әлемдік даму деген бұл орында тұрмайды. Сондықтан да мен ойлаймын, біздің әлі де асатын, әлі де қолымыздан келетін және мемлекетіміздің алдында тұрған үлкен жетістіктеріміз әлі де алда деп ойлаймын. Иә, шын мәнінде тәуелсіздіктің 30 жылында Қазақстан Республикасының қол жеткізген табыстары аз емес. Және соның ең бірегейі және негізгісі деп менің ойымша әлемдік қауымдастықта географиялық ауқым жағынан 9-шы орын алатын мемлекетіміздің бүкіл шекарасын шегендеп алуымыз. Және халықаралық деңгейде бұл танылды. Және қандай мемлекеттермен қол қоя алдық? Ол шығысымызда 1,5 миллиардтан астам халық бар. Қазір әлемдегі мықты ең бірінші экономикасы қуатты Қытай мемлекеті біздің шекарамызды таныды екі жақты.
Kıtay memleketi 15 memleketpen şekaralas eken. Bırak jalgız şekaran tanıgan ol Kazakstan Respublikası. Bunu erikşe atap ötüümüz kerek. Bol aldağı 10 jıllıktar enşisine berilen ülken bizdin mümkündüklerimiz. Kıtay men şekaran tanıwı. Soltüstigimizdegi Resey memleketimen 7000'dan astam şakırım kuraytın en kurlukta en uzun şekara Resey memleketimen de şegende baldık. Resey memleketi de bizim şekaramızı tanıdı. Bәленбай жылдан бері Каспи аймағының мәселесі шешілмей келе жатыр еді. Су айдынының мәселесін бөлісі. Бұны да 2018 жылы Қазақстанның бастамасымен осы мәселені қайта-қайта көтерумен бұл мәселеге де қол қойылды. Бұл нені көрсетеді? Яғни жас тәуелсіз мемлекет 30 жылдың ішінде халықаралық қауымдастық таныған шекара шегенделген мемлекетке айналғандығын көрсетеді. Бұл біздің ең негізгі жетістігіміз. 19 миллионнан енді асқан ғана Қазақстан үшін бұл өте үлкен жетістік. Өткені кез келген жағдай айтып келмесін, халықаралық қақтығыстар болатын болса, біздің территориямыз ол мойындалған. Оны бұзу бұл әлемдік қауымдастық тарапынан бұзған мемлекетке қарсы әрекеттер туғызатын жағдай. Мінекей Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ең бірінші жетістігі осы деймін. Және де екінші мәселе, тәуелсіздігімізді алған кезде мемлекет құраушы ұлттың саны 40.8 еді. Яғни қазақ ұлтының саны 60%-ға жуығы өзге этнос өкілдері болды. Енді өздеріңіз білесіз, патшалық Ресей кезіндегі, одан кейін кеңес кезеңінің тоталитарлық саясатымен осылай ұлттар лабораториясына айналған еді біздің жеріміз. Осы Қазақстан Республикасының территориясын негізі қазақ халқының басым бөлігі оңтүстік батыс Семей облысында ғана орналасқан еді. Мінекей қазақтың көшін тек Алматыға емес, сонымен қатар солтүстікке бұру. Өздеріңіз білесіздер, патшалық кезеңінде Еділден айырылып қалған қазақ Есілден айырылып қалу қаупі туды. Мінекей осы Есілді қазақ жерінің тұтастығын сақтап қалу үшін бұл үлкен көреген саясат болды. 90-шы жылдардың басында Америка Құрама Штаттарының президенті үлкен Джордж Буш айтқан еді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен кездесіп кейіннен естеліктерінде. Мен Нұрсұлтан Әбішұлының байқағаным дейді. Бұл алдағы уақытын көре білетін мықты саяси стратегия екен деді. Көрдіңіз бе? Бұл 10 жылдық, 20 жылдық емес, 30 жылдық. Алдымызға 40-50 жылдықты басымдықтарды шегелеп берді. Территориямыз шегенделген, халықаралық дәрежеде танылған еліміздің ордасын Алматыдан Нұрсұлтан қаласы, елордамыз Ақмолаға көшіруі, қазақ халқының көшін сояққа бұрдық. Қазіргі таңда солтүстіктегі аймақта да қазақ халқының үлес салма 60%-дан Нұрсұлтан қаласында 80%-ның үстінде. Бұл үлкен жетістігіміз. Мінекей осы бірнеше ғана мәселенің өзінде де тәуелсіздіктің үлкен бізге жетістік және негізгі басымдықтарымыз алып келгенін айтуға болады. Рахмет. Тағы қандай пікірлеріңіз бар? Мен өзім ойым, әлемде қарап отырсаңыз, 4 тіл мемлекетте бар, 6 тіл мемлекетте бар. А біз деген мемлекетте бізде бір тіл, ресми тіл орыс тілі дейміз. Бірақ көп шатастырады. Жоқ, қазақстанда 2 тіл деп. Біз қашан 2 тіл болған емес ешқанда. Көресіз бе? Соның бәрі бізге байланысты. Қазақ арқасында өзін биік ұстап, өзін қазақ, өзін таныса, не үшін ашылды бізде деген қазақтану батырламыз деп білесіздер ғой. Бұлай қарап отырсаң, ұят сияқты, мысалы, өз елімізде өзімізді тану ашылды. Өткенде қазақтың өзі тілін ұмыта бастады ғой. Көрдіңіз бе? Сосын әдейі шығарған қазақтану деген бағдарлама нәтиже беріп жатыр. Көрдіңіз бе? Қазақ, Құдайға шүкір, студенттер болсын, жастар болсын, саналы болып жатыр. Иә. Соның бәрі тәуелсіздік арқасында. Иә. Осы тәуелсіздік жылдары біз білім мынау құрылымын, білім беру, ғылым беру мәселелерін өте кең көлемде алдыға жылжыталдық. Оның бірінен бірі себебі болып келеді мына болашақ халықаралық бағдарламасы болып келеді. Алдыңғы қатарлы мынау Еуропаның, Американың, Шығыстың, Жапонның, Қытайлық университеттерден біздің жастар білімін алып келіп, және де сол білімді, иә, расымен бірінші кезеңде болды, алғашқы уақытында сол елдерде қалып қойған азаматтар. Но кейінгі толқындар елге келіп, елдің экономикасына өзіндік септігін тигізіп жатыр да. Экономика, егер де ғылымын дамымаса, ол экономика дамымайды. Және де сол батыстық модельдегі мына балондық жүйені осы елге алып келу арқылы біз отандық университеттерде әлеуетін бір шама көтеріп жатырмыз деп айтуға болады. Иә, мүмкін біз күткендей көрсеткіштерге әлі қол жеткізе алмай жатқан шығармыз. Дегенмен де ғылымға деген бетбұрыс кәдімгі көңілден шығады. Енді бұл жерде тағы да бір айтқым келеді. Мынау үлкен алпауыт елдерде жаңағы ішкі внутренний валовый продукт дейді ғой, ВВП дейміз ғой. Соның 5%-ға дейінгісін білім мен ғылымға жолдайды екен. Бізде енді осы 5%-ға жетпесек тек соңғы жылдары бір ақпарат шықты, бізде 3% деген.
Енді оның өзі үлкен бір көрсеткіш. Егер де біз сол 5%-ға жетсетін болсақ, онда бізден де ғылыми жаңалықтар ашылар еді. Я бірақ кейбіреулер айтады, неге бізден жаңа маск жоқ дейді, бізден неге жаңа бизнес жоқ дейді, бізден жаңа басқа неге жоқ дейді. Ол жерде айтуға болады, жаңа өздеріңіз айтып кеткенде, Уәлихан Серікұл айтты, біз әлі 19 миллион, біз әлі кішкентай шағын мемлекет болып келеміз. Және де ол жерде ондай вундеркиндтердің шығуына әлде де бір жағдай жасау керек деуге болады. Демек біз балалардың, мен осы жерде айтқым келеді, балалардың шығармашылықпен мынау креативті ойлау санасын соны дамытуға көңіл бөлсек, одан сайын бізде көрсеткіштер жақсы болар еді. Жаңа сосын Уәлихан Серікұл айтқан шекара мәселесінен бір ғана тағы толтырып беретін нәрсе бар. Көптеген елдер демаркация мәселесін көтеріп келатыр. 50 жылда, 100 жылда көтеріп жатқан елдер де бар. Бірақ ол мәселені шешуде міндетті түрде бір алпауыт тарихи тұлға керек. Біздің елге келетін болсақ, бізде сол кезде мемлекет басшысы болған Нұрсұлтан Әбішұлы, мысалы Қытайдың сол кезіндегі компартияның басшысы Си Цзиньпинмен тікелей өзі келісімшартқа барып, өзінің жеке, қалай айтсақ, харизмасы дейміз ба, жеке өзінің обаяниесі ма, сол арқылы сол келісімге қойыл қойды. Өзінің мемуарында да бар. Борис Николаевич Ельцинмен отырып, мына шекараны сызған кезде қалай келтіргені барлығын. Демек бұл жерде тағы да айтып кетеу керек. Тарихи тұлғаның болуы тәуелсіздік жылдарында. Осы мәселелерді шешуге алып келеді. Керісінше кейбір басқа елдердің тарихына жүгінетін болсақ, олар елдердегі осы мәселені көтерген тұлғалардың әлсіздігі, болмаса саяси салмағының ондай едәуір болмауының себебімен әлі күнге шейін ол мәселе шешілмей жатыр. Алысқа кетпесек болады. Мынау өзімізбен кезінде 70 жыл бір мемлекетте бір үйдің ішінде өмір сүрген Ресей мен Украина мәселесін қарасақ болады да. Екеуі ара келісім жоқ. Ресей Федерациясы Қырымды аннексия жасады. Ешқандай халықаралық нормаларда ол мәселе қаралмаған. Міне, сол нәтижесінде екі бауырлас ел бір-бірімен қазір ата жау болды. Иә, соғыстың алдында тұр. Иә, бізде осы мәселені 90 жылдары, 2000 жылдары осы мәселені бәрін елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы алдын алып қойды да. Міне, осындай көрсеткіштер. Мына жерде де бір нәрсені айтып кетсек те болады. Тағы да біздің үлкен бір жетістігіміз осы 30 жылдың ішіндегі мынау қоғамымыздағы саяси тұрақтылыққа қол жеткізгеніміз да, саяси тұрақтылық, рухани келісім. Өйткені біз көп ұлтты елміз ғой. 100-ден аса ұлт пен ұлыс өкілдері тұрады біздің Қазақстанда. Олардың басым көпшілігі бізге өз еркімен келген жоқ. Бірақ сонда да болса осы кешегі тәуелсіздік алғаннан кейін көпшілігі өздерінің тарихи отандарына кетті, но разы қалды ғой. Біз оларды жатсынған жоқпыз. Керісінше бауырымызға тарттық. Олар осы қазақ ұлты негізгі ұйымдастырушы ұлт екендігін сезіне бастады. Мінекей саяси тұрақтылық, рухани келісім. Бұл да біздің бір үлкен жаңағы жетістігіміз деп ойлаймыз. Сол келісімге жеткізген кісілердің бірі осында тұр ғой, Уәлихан Серікұл, қоғамдық келісім мекемесі. Біздегі үлкен бір үлкен жетістік. 5 жыл өзі. 5 жыл осы. Рахмет. Жалпы пікірлеріңізге рахмет. Расымен де шекараны шегендемей алға қарай жылжу мүмкін емес. Себебі жан жағында өзінің өмір сүріп жатқан ортасында, мемлекетінде шекара дұрысталып, ешнәрседен қауіптенбей алға қарай басу үшін міндетті түрде шекара мәселесі шешілу керек. Кейде бір басқа ұлттың өкілдерімен, басқа мемлекеттерге іссапарға барғанда, мысалы Ресейге біз оқыған кезімізде татар ұлтының өкілдерімен кейде сөйлесеміз, олар ішкі жан дүниесінде бір бәрібір дегенде бір тәуелсіздікке деген армандары бар. Өте мықты, білімді, инновациялық, мынау IT саланы меңгерген халық дамып келе жатқан. Бірақ бізге қарап, қазақ ұлты сендер қандай бақыттысыңдар. Себебі азында ұйқыдан тұрған кезде, немесе кез келген жағдайда бір мемлекет үшін қызмет жасаған кезде де өзінің ұлтын үшін, өзінің мемлекетін үшін ішкі жан дүниесінде бір бақыт кернеп тұрады ғой деген сияқты мәселелерді көбірек айтады. Осы жаңа сіз айтып жатқан бастамаларыңыз, жаңа ойларыңыз барлығы біздің тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының рөлі осы бағытта айтып жатсыздар. Енді мынау тағы да бір осындай осы жерде сұрақ туады. Екі түрлі пікірге де кезінде осы ұласты. Мынау бейбітшілік бағытын таңдау мәселесі, ядролық қарудан бас тарту мәселесі. Осы мәселе төңірегінде біз енді бас тарттық, әлемге біз осы бағытта мойындады. Бірақ соңғы кездерде жалпы қоғамда да мүмкін бізде қару болса, біз бұдан да күштірек болар ма едік. Мүмкін біздің ядролық қаруларымыз өзімізде болғанда бізді әлем ертерек мойындар ма еді дегенде пікірлер айтып жатады. Жалпы осы мемлекеттің ұстанған саясатына, бейбітшілік даму бағытына қатысты қандай пікірлеріңіз бар?
Мүмкін расымен де ядролық қаруды егер біз алып қалған кезде бізді әлем бірнеше есе қазірден де тереңірек мойындар ма еді? Дұрыс айтасыз, өйткені мынау ядролық қару біздің Қазақстанда болды. Өйткені оның себебі де бар. Ол кезде өздеріңіз білесіздер, мынау сонау кеңес одағы кезінде біз мынау Қытай елімен қарым-қатынасымыз дұрыс болмады соңғы 20 шақты жылда. Сондықтан да біз мынау Семей жерінде ядролық полигон ұстадық, ядролық қаруды ұстадық сол жерде. Және де сол жерде полигон болды. Ядролық қаруды сынадық. Сынады. СССР-дің кезі ғой енді. Сынады. Ол бәрі тарихи факт ғой. Қаншама мемлекет біз зардап шектік. Мынау сіздер енді мынау Қазақ әдебиетінен керемет газет бар. Соның 80-ші жылдардың аяқ кезінде бір мақала шыққан. Ол кезде мен Қарағанды университетінде жұмыс жасайтын едім. Сол мақалада оқығанда кейіннен оны алып тастады. Осы полигон болған аймақтың дейді аймақта, Қайнар деген ауыл бар. Сонан жаңағыдай зерттеу жүргізген ғой. Сонда жоғары класстың оқушыларының арасынан өзін өзі жаңа қол салу өте көп болған екен. Оны жасырып келген. Енді 80-ші жылдардың аяқ кезінде шамалы жылылық болып та көп нәрселер ашыла бастады ғой. Міне себебіне, не себептен сол жерде сол полигонның маңайында осы адамның өлімдері өздерінде қол салу сонда жағдайлар болды. Сөйтіп барып сол жерде бір зерттеуші ғалым осының бір себебі осы полигонның неге әсері деген. Ол 80-ші жылдардың аяқ кезі, әлі де біз егемендік алмаған кезіміз. Естер ме? Міне 90-ші жылдардың бас кезінде уже Совет одағы уже арман қарай күйрейтіні белгілі болды ғой. Сол кезде соны айтайық. Осы мына біздің сол кезде біздің Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы ғой Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен сол кезде ақ осы мәселе көтерілген екен. Сосын 91 жылдың 29 тамызында Қазақстанның сол кезде сол жылдың март айында президенті болып сайланды ғой Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Референдум кейін болды 1 декабрь оған дейін. Міне сонда Назарбаевтың бірінші жарлығы, алғашқы жарлығының бірі осы Семей ядролық полигон жабу туралы болды. Тіпті бұл үкіл әлемдік деңгейде үлкен династия тойшысы үлкен резонанс алды. Әлі тәуелсіздік алған жоқпыз. Өзір міне. Сонан бастап тәуелсіздік алғаннан кейін енді осы ядролық полигонды жабылды. Енді ядролық қару біздің заряд қолымызда ғой. Вот жақында ғана американдық тілшіге берген сұхбатында біздің тұңғыш президент елбасы айтты. Сол кезде дейді. Сол кезде ядролық қаруды сату туралы көптеген ұсыныстар түсіпті. Мына Ливияның президенті Каддафиді тіпті құдай сақтасын пәленбай 100 миллиард доллар береміз деген. Көрдіңіздер ма? Ядролық қаруды әр елдерден түсіпті. Көрдіңіздер, біз оны білмейміз ғой, қазір ашылып жатыр ғой. Бірақ соған қарамастан Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ядролық қаруды жою туралы алғаш рет бастама көтеріп, бұл ядролық қарудың онан кейін үлкен операция салып оның жаңа әртүрлі нәрселері бар ғой. Сөйтіп жалпы бізде ядролық қаруды жою туралы мынау тіпті әлемдік деңгейде дейік. Көптеген елдер осы ядролық қаруға армандап жүр ғой, қаруды алуға. Міне ал біз болатын болсақ, міне нағыз бейбітшілік деген осы ғой, бейбітшілік пиғыл. Біз алғашқы тәуелсіздік жылдар алғаш жылдарынан бастап біздің Қазақстан осы бейбітшілік принципте. Міне бейбітшілік қорғау жөнінде әлемдік деңгейдегі үлкен бастамаларды көтерген. Сөйтіп біз ядролық қаруды мінекей жою туралы келісімге келіп, сонымен ол полигонда жабылды. Ол қаруды бізге нету үшін бізге ешқандай да материал техникал базамызда жоқ еді ол кезде. Сондықтан да мынау Ресей Федерациясының көмегімен несімен ол бәрі мінекей жабылды. Біз онан мен ойлаймын, ядролық қаруды жоюдан біз ұтпасақ ұтылған жоқпыз. Біріншіден ең бірінші әлемдік деңгейге атымыз шықты. Әлемдік деңгейде бұл мынау Қазақстан тәуелсіз мемлекет, бұл бейбіт сүйгіш ел екендігі. Міне сол баста, сол кездегі біз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бұл сұңғыла саясатының бір көрінісі. Ол кісі сол кезде айтты ғой, біз барам экономикалық жағынан біз қатынастар үзілді, былайша айтқанда қаражат жоқ, завод фабрикалар тоқталды. Сол кезде мінекі инвестиция тарту ғой. Міне инвестиция тартқанда инвестиция қандай жерге келеді? Біріншіден оның президентіне байланысты, екіншіден ол елдегі саяси тұрақтылыққа байланысты, үшіншіден ол елдің жүргізіп отырған саясатына байланысты, бейбіт саясаты. Міне мен ойлаймын, осы ядролық қарудан бас тартудың өзі бізге осы инвестиция түсудің үлкен бір мінекей жолы болды. Сөйтіп
Biz bu жерде, бул жерде отпасак біз енді отылған жоқпыз. Рахмет. Бәріміз ағайдың сөзін толықтырып жіберген керек. Тарихшылар ғой, мысалы барлығы. Орта ғасырда, орта ғасырлы Еуропада ең жауынгер әскер бұл Швейцарлық гвардия болып саналған да. Швейцарлықтар ана таулы жерде өмір сүргеннен кейін бір қатты болып, сондай қауқарлы болып, кез келген жауға енді соңына дейін баратын болған. Сон нәтижесінде Рим папасы өзінің жеке күзетін осы Швейцарлық гвардиядан жасақтайды да. Бірақ қазір біз қараймыз, Швейцария әлемдегі бейбітшілікті бірінші жариялаған мемлекет, ешкіммен соғыспаймыз, жаңа елінде әскерилер мен полиция қызметкерлерінің саны 1000 адамға шаққан кезде бір адамға зорға жетер жетпес деп. Нәтижесі мемлекет бейбіт. Мынаны Германия тұр, мынаны Австрия-Венгрия тұр, мынаны Франция тұр. Оған қарамасып, төмен жанда Италия тұр, Альпадан барлығы соғыс бастаған елдер кезінде. Бірінші дүниежүзілікте де, екінші дүниежүзілікте де осы елдер бастады. Бірақ швейцарлықтар өздерінің нейтралитетін сақтап қалды. Нәтижесінде әлемдегі ең адам өмір сүруіне жаңағы қолайлы орта бойынша швейцарлықтар алдын қатарда, скандинав елдермен бірге. Еліне инвестиция тарту бойынша Швейцария алдын қатарда. Швейцарияда жаңағы Бәкен айтып кеткен 6 тілде сөйлейді. Әр кантон өзінің тілінде сөйлейді. Біреу испан тілінде, итальян тілінде, біреу неміс тілінде, біреу жаңағы француз тілінде дегендей. Ешқандай алауызу жоқ. Мемлекет дамып жатыр, тұрғындардың әлеуеті көтеріліп жатыр, елі бай бақытты деп. Біздің елден бір ғана айырмашылығы бар, біздің территориямыз кең, олардікі кішкентай. Демек, жаңағы айтқандай коммунальный расходтар дейміз ғой, енді қысылмай. Тырнақшаның ішінде жол салу, инфраструктураны дамытуға олардан да көп қаражат кетпейді. Нәтижесінде мемлекет дамыды. Біздің президентіміз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы сол кезінде ядролық қарудан бас тарту нәтижесінде, жаңа Баймырз ағай айтқандай, инвестиция елімізге көптеп кіре бастады. Түрлі елдерден. Инвестицияның өздеріңіз білесіздер, кез келген кәсіпкер бір жерден кәсіп ашар кезде, бір жерге ақша құяр кезде оның қаражатын кейін қайтарылатын кепілдемесін сұрайды. Міне осы біздің ядролық қарудан бас тартуымыз және де оны біреуге андай меркантильді көзқараспен сатып жібермеу емес, керісінше тегін безвозмездно өткізуіміз осындай бір үлкен көрсеткіш болды. Нәтижесін біз енді көріп жатырмыз осы кезеңде. Рахмет. Расымен де тарих өз бағасын беріп жатыр. Алдағы уақытта осы шешімге бүкіл әлем мойындайды. Қазіргі таңда ол енді мойындалды да. Себебі бүкіл әлемнің көшбасшылары, президенттері жиналған үлкен форумда Америка Құрама Штаттарының президенттерінің қасында тұрып, дәл ортасында тұрып, біздің тұңғыш президентіміздің мойындалуы және сол кісіні үлгі қылып көрсетуі және 29 тамызда бүкіл әлемдік осы бейбітшілік күні есебінде ұсынылуы сол кезде қабылданған шешімдердің біздің ұстанған саясатымыздың, ұстанған мемлекетіміздің бағытының, президентіміздің ұстанған, қабылдаған дұрыс реформалардың арқасы әрине қазір кем дегенде осындай Швейцариядағыдай өмір сүру деңгейін, жоғары деңгейіне жететіндей келе жатқан мемлекеттердің біріміз. Тағы да қандай пікірлеріңіз бар? Мысалы жаңағы қосайын деген кезінде білесіздер, Қазақстан айтатын еді ғой, тюрьма народов деп. Иә. Біз осындай жағдай болды. Бірақ енді тәуелсіздік арқасында қарап отырсаңыздар, енді ғана мысалы 700 жыл совет үкіметі болды, осы жыл Қазақстан барлығы 100 жыл өтті ғой. Кезінде білесіздер, қарсын террорды, содан бері қанша бізде репрессия болды, көтерілістер болды, соның бәрін мысалы ақталмағандарын ақтап жатырмыз. Кеше білесіздер, 24 қараша 2020 жылы президенттің шешімі шықты. Енді мен өзім жаңағы өңірлік комиссия мүшесімін ғой, сол көз таңғаламын. Кіресің ғой архивке, біздің сыр бойына қарап отырсаңыздар 2,5 адам мысалы переселенцтер келген, аяқталмаған. Немістер, поляктар вообще ақталмаған. Сол ойлаймын, анадан бәрі не өтіп кетті уже. Ұрпақтар бар ғой. Иә, сол осындай мәселе. Сосын бізде сыр өңірінде десе ірі 6 көтеріліс болды. Көбісі ақталмаған мысалы. Соның бәрі жұмыстырып отыр. Баяғы біз айтатын едік қой, қорқақтар сатқын деп келді кезінде жаңағы Түркістан легионы. Ол олай емес мысалы. Көптеген мысалы кісілердің несін жерін ашамыз да ақтауға ұсынып отыр мысалы. Көресіз ба? Сондай мысалы не арқасында? Тәуелсіздік арқасында ғой. Біз ешкімге бағынбаймыз, ешкімге жауап бермейміз. Біз өзіміз білеміз. Тәуелсіздік арқасында бізде батырлар болған, біз қазақ батырмызса осындай дәрежеге жетеміз ба? Біз Қытай халықпыз, жеріміз үлкен, рас, бірақ халық деген мысалы әлсіз болса, халық ынжық болса бұндаға жетпейді ғой. Бізде тұлғалар мықты болған, вообще қазақтың тұлға тұлғасы өте ірі ғылым ғой. Бізді алашорда айтпай ақ қояйықшы, мысалы одан да кезінде қазақ хандары мысалы кейінгі совет үкіметі, кешегі Тәшенов, кешегі Әуелбеков мысалы енді ғана мойындалып жатыр, кеше ғана ескерш жасады сол кісілерге, білесіздер.
тәуелсіздік арқасында ғой. Мен соның бәрін ойлаймын, қазақтың тұлғалары өте мықты болған деп ойлаймын. Сол бұл тарихшылардың тұлға ғой. Тәуелсіздіктің тұлғалары. Кешегі желтоқсан білесіздер. Осы 2 жыл бұрын алғаш рет біз оларды мойындап медаль таратқан жоқ па? Медаль тақты ғой. Мысалы мен ойлаймын, кейін тағы да ойлаймын, ақталады деп 35 жылда болады деп. Аз осыны айтқан жоқ па сол кезде? Кезінде жаңа желтоқсан оқығандар сотталды. Иә. Көбіс әлде де мысалы ашық айтылмайды. Мысалы, а ендігі айтылып жатыр. Ғой, уже медаль беріп жатыр. Көресің, соның бәрі тәуелсіздік арқасында деп ойлаймын. Рахмет. Жалпы біздің президентіміз қазіргі Қасым Жомарт Кемелұлы өмір сүру үшін өзгеру керек деді. Өзінің тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында. Ал өзгеріске көнбегендер тарихтың шаңында көміліп қала береді және алға қарай жылжуы болмайды деді. Жалпы біздің тәуелсіз Қазақстанның даму жолында әрине 30 жылда тарих үшін аз уақыт кішкене болып қалуы мүмкін. Дегенмен де жаңағы реформалар, дұрыс шешімдер, нақты қадамдар жасалды. Соның нәтижесін қазір еліміз көріп келе жатыр. Дегенмен де тек қазір тоқтап қалу немесе тұрып қалу өте дұрыс болмайды. Алға қарай жылжуымыз керек, алға қарай дамуымыз керек. Бізге қандай өзгерістер қазір керек? Және кешегі осы өткен осы 30 жылда қандай жерден біз әттеген-ай деген қолымыз жетпей қалған немесе жасалған реформалар нәтижесі бермей қалған жерлер болды? Осыған пікір айтсаңыздар. Сұраймын, жалпы мынау тәуелсіздік деген өзі абсолюттік ұғым емес қой, өздеріңіз білесіздер. Тәуелсіздік иә. Экономикалық тәуелсіздік бар, рухани тәуелсіздік дейді. Сондықтан да мынау елдер осы әлемдегі тәуелсіз елдердің көпшілігі де бір бірімен байланысты өмір сүреді, бір бірімен байланысты емес. Жеке өз алдына бөлініп кеткен мына елдер жоқ, дамып кеткен. Сол сияқты Қазақстан да әлемдік қауымдастықтың мүшесі болғаннан кейін мына соның ішіндегі мына Евразиялық экономикалық одақ деген бар ғой. Біз Евразиялық экономикалық одақтың мүшесіміз. Міне сондықтан да соны салыстырып қарайтын онсыз тағы өмір сүре алмаймыз біз. Көрші елдермен байланыстамыз. Сондықтан да кейбір жағынан әттеген-ай деген өтіп кеткен жағдайлар бар. Ол жоқ емес. Сосын мынау экономикалық реформалар. Бұл бізде жасалып жатқан 100% орындалды деп айта алмаймыз. 100% орындалу да мүмкін емес. Өткен 100% орындалатын болса біз бір идеалды қоғам болып кетер едік қой. Ал енді өмірде идеалды қоғам деген жоқ, өткен идеалды адам да жоқ қой, идеалды адам да жоқ. Бірақ біз сол мынау жақсы өмір сүретін халықтың әлеуметтік жағдайы жақсарып, тұрмыс жағдайы жақсаратын қоғам үшін жұмыс істеп жатырмыз ғой. Сондықтан да экономикалық реформаларымызды да кейде бір әттеген айлары болды, жоқ емес. Өткен оны біздің тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының өзі айтып кеткен. Мен әкелесіңдер деді. Осындай завод фабриканы ашасыңдар. Ал мен кеткеннен кейін ол жабылып қалады деген деп. Мысалы кезінде болды үлкен, енді инновациялық үлкен проектілер бізде жасалды, біраз жұмыс істеп жатыр ғой. Соны айтуы ашылды, жақында біздің мынау кеше ғана Қызылордадағы ашылған шыны заводы деген бір сақалды құрылыс болып кетіп еді ғой. Ашылды әйтеуір. Ашылды, жұмыс істеп жатқандар бар. Бірақ сол басталып істемей кеткендер де көп. Мысалы мынау Ақтауда Каспи деген үлкен бір кезінде завод ашылған. Елбасында апарған, көрсеткен. А ол заводтың басшысы сол кезде сөйледі. Не шығарады мынау? Гаджет дейді ғой, планшет. Мен де Нұрсұлтан Әбішұлы пәленбай 100,000 планшет шығарамын деді. Одан кейін бір жылдан кейін деді, бір-екі жылдың ішінде республиканы қамтамасыз етемін деді. Одан кейін қатты кетті. Одан кейін деді, мен уже сыртқа рынокқа шығара бастаймын деді. 6 айдан кейін жаңағы не жабылып та қалды. Көрдіңіздер ма? Аяғында. Ондайларды кездестіруге болады. Экономикалық реформа деген өзі бір заңы солай ғой, нарықтық экономиканың. Кейбіреулер мына бәсекелестікке шыдай алмайды да жолдан шығып қалады. Ондай әттеген елдеріміз бар, әттеген елдеріміз. Оны біз енді жоққа шығармаймыз. Біздер ме? Ол мүмкін емес, бәрі де жақсы кетуі. Бірақ та мынау соңғы жылдар жасалып жатқан индустриалдық, инновациялық проектілер бар, жобалар. Өте тамаша жобалар бар біздің Қазақстан бойынша. Соның ішінде біздің мына Сыр өңірінде де іске асып жатқан. Біздер ме? Сондықтан да кейбір адамдар бізде енді өзі адам белгілі ғой. Мынау жақсы жағынан көрі екінші мына бір жағын көрінгісі келеді да. Біздер ме? Ал енді негізінен мына осы біз 30 жылдығымызда біз өзі жеткен жетістіктерімізді көбірек айтуымыз керек. Осы тәуелсіздігімізді арқасында жеткен жетістігімізді кейінгі ұрпақ жастардың бойына, сана сезіміне
сіңіре беруіміз керек қой. Балаға дұрыс тәрбие беру, отанын, елін сүйетін азамат қылып тәрбиелеу, әрбір ұжымда, әрбір жұмыста, қоғамның әрбір мүшесі өзін жасап отқан дүниелердің басқасында мемлекеттің дамуына үлес қосу, отанын, елін сүю мәселесі. Міне осы жолда біз барлығымыз бірге болуымыз керек. Тәуелсіздігіміз мәңгі болсын, шаңырағымыз әрдайым биік болып, көк туымыз биікте желбірей берсін. Келіп қатысқандарыңызға үлкен рахмет. Қош сау болыңыздар.